Армысың қазақ елі, назарда экспресс жаңалықтар бар болғаны 1 минут, бастайық. Өз ұстазына сабақ кезінде былапыт сөздер айтқан оқушы естеріңізде ме? Ол жайлы біздің каналдағы видео бір тәуліктің ішінде 100 мыңнан аса қаралым жинады. Жаза бар, видеодағы баланың ата-анасына айыппұл салынды. Бұл жайлы Экспресс.ка хабарлайды. Еске сала кетейік, оқиға Талдықорған қаласындағы нөмірі 4-ші мектепте орын алған. 9-шы сынып оқушысы мінез көрсетіп, боқтаған. Баланың ата-анасы енді 42 мың теңге төлейді, айыппұл салынды. Кәмелетке толмаған баланы тәрбиелеу жөніндегі міндеттерді орындамағаны үшін. Жоқ, балаға да жаза бар. Ұсақ бұзақылық бойынша іс қозғалды. 15 мың теңгеден аса айыппұл салынды. Бірақ бұл айыппұлды да ата-аналар төлейді. Алматыдағы республикалық мектеп-интернатының ұстазы Роза Сексенова бейнені көріп жағасын ұстады. Бұндай жағдайлар орын алмас үшін мұғалім, оқушы, ата-ана деген одақ міндетті түрде қалыптасу керек дейді. Ал ақпараттың толық